Құрметті оқушылар, ал енді келесі кезекте 32-ші тақырыптың А тобына байланысты есептерге мысалдар қарастырамыз. Ең алдымен 32-де бірінші жаттығудың бірінші есебін қарастырайық. Неге мен сіздерге жоғарыда екі өрнектің қосындысының квадраты және екі өрнектің айырымының квадратының формуларын жазып қойдым. Қазір осы формулалар бойынша есеп шығарып үйренеміз. Ең алдымен m азайтылған 3-тің квадраты, яғни екі өрнектің айырымының квадратының формуласымен шығарамыз. Олай болатын болса, формуланы көріп отырсыздар, бізде а-ның орнында m тұр, сол себепті мына жерде а квадрат жазылған, бізде m квадрат деп жазып аламыз. Енді азайтылған 2 көбейту аб, азайту қоямыз. 2 көбейтілген а-ның орнында m тұр, m-ді жазамыз, b-ның орнында 3 тұр. 3-ті көбейту арқылы жазып аламыз. Және қосылған b квадрат. Қосу b-ның орнында 3 тұр, 3-тің квадраты 9 болады. Ал егер бұл жерде енді m квадраттың өзін қайтып жазамыз, азайтылған 2 мен 3-ті көбейтетін болсақ 6 деген жауапты аламыз. Сонда 6m болады, және қосылған 9-дың өзін жазамыз. m азайтылған 3-тің квадратын екі өрнектің айырымының квадраттары формуласы бойынша ашқан кезде m квадрат азайтылған 6m қосылған 9 деген жауап шықты. Ал енді келесі есебіміз, яғни үшінші есеп. X қосылған 5-тің жақшан сыртында квадраты. Бұл жерде енді екі өрнектің қосындысының квадраттарының формуласына келіп отыр. А-ның орнында X тұр, ал B-ның орнында 5 тұр. Демек, мына жерде А мен B-ның орнына X пен 5-ті қойып жазамыз. Олай болса, А квадрат. Демек, бізде X тұрғанына байланысты X квадрат деп жазамыз. Қосылған 2 көбейтілген аб, демек қосылған 2 көбейту а-ның орнында x тұр, x-ті жазып аламыз, және көбейту b-ның орнында 5 тұр, 5-ті жазып аламыз. Және де қосылған b-ның квадраты. Яғни, бізде b-ның орнында 5 тұр, 5-тің квадраты 25 болады. Олай болса, x квадраттың өзін жазып аламыз, 2-ке 5-ті көбейтетін болсақ 10, сонда 10x болады, қосылған 25-тің өзін қайтып жазамыз. X қосылған 5-тің жақшан сыртына квадратын формула бойынша ашатын болсақ, X квадрат қосылған 10X қосылған 25 деген жауап аламыз. Және де келесі есеп, бұл жерде Z квадрат азайтылған Y-тің квадраты. Бұл кішкене өзгешелеу есеп, мұқият тыңдап отырыңыздар. Бұл жерде екі өрнектің айырымының квадраттарын формуласымен шығарамыз. А-ның орнында Z квадрат тұр, ал B-ның орнында Y тұр. Демек, бірінші А квадрат деп тұр, сол себепті біз Z квадраттың квадраты деп аламыз. Азайтылған 2 көбейтілген аб, яғни 2 көбейтілген z квадрат, а-ның орнында z квадрат тұр, b-ның орнында y тұр, көбейтілген y. Қосылған b квадрат, қосылған b квадрат. Бізде b-ның орнында y тұр, демек y квадрат деп жазамыз. Тең болады, z квадраттың квадратын сіздер жақсы білесіздер, z-тің 4-ші дәрежесі шығады, азайтылған. Қалғандарын өзін жазып шығамыз. 2z квадрат, y қосылған y квадрат. Сонда біз бастапқы z квадрат азайтылған y-тің жақшан сыртында квадратын формула бойынша ашатын болсақ, мына бір жауапты алдық. Келесі 31-де екінші есеп. Жаңағы формуларды енді ойда сақтап отырыңыздар. Бұл жолы жазған жоқпын, өйткені сіздер оларды жатқа білу қажетсіздер. Демек, 31-де екінші жаттығудың бірінші есебінен бастап қарастырайық. А қосылған 7-тен 1-дің жақшан сыртында квадраты. А қосу b-ның квадратының формуласына келіп тұр. Демек, формуланы ашқан кезде бізде бірінші а квадрат тұратын. А квадратты жазып аламыз. Қосылған 2 көбейтілген аб болатын. 2-нің өзін жазып аламыз формуладағы. Көбейту а-ны жазамыз. Және көбейту b-ның орнында 7-тен 1 тұр. 7-тен 1-ді жазып аламыз. Қосылған b квадрат, яғни 7-тен 1-ді квадраттаймыз, ол кезде 49-дан 1 болады. Олай болса, тең а квадраттың өзін қайталап жатамыз. 2-ні 7-тен 1-ге көбейтетін болсақ, 7-тен 2 болады. Сонда 7-тен 2 а қосылған 49-дан 1 деп жазып аламыз. Енді келесі есеп. Келесі есептері тура осылай, тек қана екеуде бөлшекпен берілген. Демек, бізде бастапқыда а-ның квадраты болады, яғни бірінші өрнектің квадратын жазуымыз керек. Олай болса, оны квадраттап жазатын болсақ, n-ның квадраты n квадрат болады, ал 4-тің квадраты 16 болады. Қосылған формулада 2 көбейту
A көбейтілген B болатын. Бірінші және екінші мүшені көбейтіп жазамыз 2-ке. Демек, N бөлу 4 көбейтілген M бөлу 3. Қосылған B квадрат. Бұның орнында M бөлінген 3 тұр. Олай болса, M-ні квадраттасақ, M квадрат деп жазамыз. Ал 3-тің квадраты бізде 9-ды береді. Формула бойынша ашып жазып алдық. Енді амалдар орындасақ жеткілікті. Бірінші, N квадрат бөлінген 16-ның өзін жазып аламыз. Қосылған. Мына жерде 2 мен 4-ті егер қысқартып жіберетін болсақ, мына жерде 4-тің орнында 2 қалады. 2-ні 3-ке көбейтсек 6. Сонда mn бөлінген 6 болады. Және қосылған m квадрат бөлінген 9-ды жазамыз. Сол кезде мына өрнекті, екі өрнектің қосындысының квадратын формуласымен ашқан кезде, мынандай бір жауапты аламыз. 32-де үшінші есеп. Бұл жерде дәреженің негізін қосынды немесе айырым түрінде жазып, өрнектің мәнін есептеп табуымыз қажет. Яғни, негізде отырғанымыз 101, 101-ді қосынды немесе айырым түрінде жазып, өтіп жатқан формуларымыз бойынша есептерді шығаруымыз керек. Демек, бұл жерде ең ыңғайлы түрі 100 қосылған 1-дің жақшаның сыртында квадраты деп жазуға болады. Олай болса, формула бойынша ашатын болсақ, бірінші мүшенің квадраты болатын. Демек, 100-дің квадраты деп жазамыз. Қосылған 2 көбейтілген бірінші және екінші мүше. 100-ді 1-ге көбейтсек 100 шығады, сол себепті 2 көбейтілген 100 деп жазамыз. Сіздерге сынып толысын бір жерге көбейту ретінде жазайық. 2 а болатын, а және б-ның орнында 100 және 1 тұр. Көбейтіп жазып алдым. Және қосылған 1-дің квадраты. Сынып толысын 1-ге квадрат қойып жазайық. Бірақ 1-дің квадраты 1 болуын жақсы білесіздер. Ал енді 100-дің квадратын есептейтін болсақ, бұл жерде 10,000 шығады. Ал 2-ні 100-ге көбейтетін болсақ, онда 200 болады. 1-дің квадраты 1 болады. Бұл жерде амалдарды орындайтын болсақ, 10,000-ға 200-ді қосатын болсақ 10,200, оған 1-ді қосатын болсақ 10,201 шығады. Ал енді келесі есеп. Бұл жерде 98-дің квадраты екі өрнектің айырымының квадраты ретінде бізге жазып алғаны ыңғайлы болады. Сол себепті бұл жерде 100 азайтылған 2-нің квадраты деп жаза аламыз. Формула бойынша шығатын болсақ, бірінші өрнектің квадраты азайтылған 2 еселенген бірінші өрнек пен екінші өрнектің көбейтіндісі, яғни 2 көбейту 100 көбейту 2 қосылған екінші өрнектің квадраты. Бұл жерде амалдарды орындайтын болсақ, 100-дің квадраты 10,000 шығады. 2 көбейтілген 100, 200, 12 көбейтетін болсақ 400 болады. Демек, азайтылған 400, қосылған 2-нің квадраты 4 болады. Енді ары қарай амалдарды орындайтын болсақ, 10,000-нан 400-ді азайтатын болсақ 9,600 болады. 9,600-ге 4 қосатын болсақ 9,604 деген жауапты аламыз. Сонда 98-дің квадраты 9,604-ке тең болады. Ал енді келесі 32-де 4-ші есеп. Бұл жерде 32-де 4-ші жаттығудың 1-ші есебін шығаратын болсақ, ең алдымен есептің берілгеніне қарайық. Бұл жерде 3 мүше берілген, 3 мүшені 2 мүшенің қосындысының квадраты түрінде жазуымыз керек. Немесе айырымның квадраты түрінде. Олай болса, жоғарыда формуларды тағы да жазып қойдым. Жаңа шығарған есептерге кері амал. Бізде екі өрнектің қосындысының квадраттары берілген, оны біз 3 мүше түрінде жазып жатқан едік. Мұның алдыңғы есептерінде. Ал бұл жерде керісінше 3 мүше берілген, екі өрнектің қосындысының немесе айырымының квадраты ретінде жазуымыз қажет. Ол үшін алдымен теңдіктің екінші жағындағыдай түрлендіріп жазып алайық. Мысал үшін көріп отырсаң, бірінші а-ның орнында а тұр. Ал қосылған 2 а б. Яғни 2 көбейтілген а, б-ның орнында 1 тұр. Сол себепті аны 1-ге көбейтсек 1-дің өзі шығады. Соған байланысты 1 жазылмаған. Демек, біз бірінші есепте а қосылған 1-дің квадраты деп жазыламыз. Өйткені а деген өрнектің орнында бізде а тұр, ал б-ның орнында 1 тұр. Сол себепті а қосылған 1-дің квадраты деп жазамыз. Бұны ашатын болсақ, мына бір 3 мүшеміз қайтып шығады. Ал келесі есеп. Бұл жерде екі өрнектің айырымының квадраттары, өйткені бірінші мүшеден кейін азайту тұр. Формулада бірінші мүшеден кейін азайту болатын болса, онда екі өрнектің айырымдарының квадраты екенін жақсы білеміз. Олай болса,
a квадрат минус 2 аб плюс б квадрат түріне кетіру үшін өрнекті кішкене түрлендіріп алайық. 100 деп отырғанымыз ол 10-ның квадраты. Азайтылған. Мына жерде бізде формада 2 тұр, сол себепті 2 арқылы жазып алуымыз керек. 2 көбейту 20-ны түрлендіреміз. 2-ні 10-ға көбейтсек 20 шығады, сол себепті 2 көбейту 10 деп аламыз. Өйткені формадағы 2-ні біз шығарып алуымыз керек. Және көбейтілген z қосылған z-тің квадраты. Мінекей толықтай формуламызға келді. А-ның орнында 10 тұр, ал Б-ның орнында Z тұр. Мына жерде 2 АБ деп тұрған жерде көріп отырсаңыз, 2 көбейтілген 10 көбейтілген Z болып тұр. Демек бұл формуланы біз 10 азайтылған Z-тің квадраты деп түрлендіре алады екенбіз. Келесі есептерде тура осындай. Ол үшін бізде бірінші мүшемізде квадрат тұр. Сол себепті 0,16-ны қандай да бір санның квадраты ретінде жазып алайық. Әрине бұл жерде 0,14-тің квадраты болады. Ал формулада 2 тұр, сол себепті 0,18-ді 2-нің көбейтіндісі ретінде жазып алайық. Мысал үшін бұл жерде азайтылған 2 көбейту 0,14-ті 2-ге көбейтсек 0,18 шығады. Сол үшін 0,14-ті деп жазамыз. 0,14-ті 2-ге көбейтсек 0,18-ті шығады, ал 0,14-ті квадраттасақ 0,16 болады. Формула бойынша түрлендіріп жатамыз коэффициенттерін. Және қосылған t квадратты жазып алдық. Енді бізде толықтай формаға келіп тұр. Өйткені а-ның орнында 0,14 тұр. 2 көбейтілген аб деп тұр. 2 көбейтілген 0,14 көбейтілген т болып тұр. Өйткені б-ның орнында т тұр. Сол себепті мына жерде а және б-ның орнында 0,14 және т-ны жаздық. Олай болса біз мына жердегі а мен б-ның орнына да 0,14 пен т-ны қойсақ жеткілікті. Демек 0,14 азайту т-ның жақшан сыртында квадраты. Және де ең соңғы есебіміз, бұл жерде де түрлендіріп формаға келтіріп жазып алайық. Яғни z квадраттың өзін жазып аламыз. Қосылған мына жерде формулада 2 бар, сол себепті 2-нің көбейтіндісі ретінде жазатын болсақ, 2 көбейту 0,17 z деп жаза аламыз. Өйткені 2-ні 0,17-ге көбейтсек 1,14 шығады. Және қосылған 0,149 деген ол 0,17-нің квадраты. Формула толықтай келіп отыр. А-ның орнында Z тұр, ал Б-ның орнында 0,17 тұр. Демек, мына жерде А мен Б-ның орнына Z пен 0,17-ні қойып жазамыз. Демек, Z қосылған 0,17-нің квадраты. Оны ашатын болсақ, бастапқы формуламыз келіп шығады. Келесі 32-де 6-шы есеп. Бұл есепте де 3 мүшені 2 мүшенің көбейтіндісі ретінде жазуымыз керек. Бұл жерде де бірінші өрнектің квадраты болу керек формула бойынша. Сол себепті 9-дан 4-ті қандай да бір санның квадраты ретінде жазып алайық. Әрине бұл жерде 3-тен 2-нің квадраты 9-дан 4 болады. Қосылған. Бұл жерде формулада 2 болатын, 2 көбейту аб болатын. А-ның орнында 3-тен 2 тұр. Сол себепті 2 көбейтілген 3-тен 2-ні жазып аламыз. Бұл жерде 3-тен 4 болды уже. Б-ның орнында а тұр. А-ны жазып аламыз. Қосылған. А квадрат. Енді формулаға толықтай келіп отыр. Формулада А-ның орнында жаңа айттым, 3-тен 2 тұр деп. Қосылған Б-ның орнында А тұр. 3-тен 2 қосылған А-ның квадрат деп жазыламыз. Келесі есеп. Бұл жерде де кішкене түрлендіріп жазып алайық. М квадраттың өзін жазамыз. Азайтылған формулада 2 бар, сол себепті 2-ні жазамыз. Көбейтілген мына жерде 13-тен 11 дейміз. Өйткені 13-тен 11-де 2-ге көбейтетін болсаң, 13-тен 22 шығады. 13-тен 11 m n қосылған. 169-да 121 n квадратты бір өрнектің квадраты ретінде жазатын болсақ, онда 13-тен 11 n-ның жақшан сыртында квадрат деп жазаламыз. Яғни бір өрнектің квадрат түрінде түрлендіріп жаздық. Енді бұл жерде толықтай формулаға келіп отыр. Формуламызда а-ның орнында m тұр, ал б-ның орнында 13-тен 11 n тұр. Неке көріп отырсыздар. Олай болса, орындарына қойып жазатын болсақ, m азайтылған 13-тен 11 n болды. Жақшан сыртында квадраты. Өйткені бірінші мүшеден кейін азайту тұр, сол себепті екі өрнектің айырымының квадраттары екенін жақсы білесіздер. 32-де 7-ші есеп. Бұл жерде де түрлендіріп жазуымыз керек. Ең алдымен формулаға келтіру үшін бірінші өрнектің квадраты болу керек. Соған байланысты 4-тен 25-ті біз 2-ден 5-тің квадраты деп түрлендіріп жазып аламыз.
қосылған формада екі бар, оны жазамыз. Көбейтілген бізде а-ның мәні 2-ден 5-ке тең. Демек, 2-ден 5-ті жазамыз. Көбейтілген б-ның мәні көріп отырсыздар. Соңғы өрнектің квадраты x-ға тең. Демек, x-ті жазамыз. Қосылған x квадрат деп өрнекті түрлендіріп алдық. Формулаға келтіру үшін. Мына жерде 2 мен 2-ні қысқартатын болсақ, 5x қайтып шығады. 2-ден 5 қысқартатын болсақ, 4-ден 25 шығады. Демек, түрлендірген формуламыз толықтай 2 өрнектің квадраттарының қосындысына келіп отыр. Формуладағы а-ның орнында 2-ден 5 тұр, б-ның орнында x тұр. Демек, 2-ден 5 қосылған x-тің шаштан сыртында квадрат деп жазаламыз. Келесі есептерді осылай түрлендірейік. Бірінші өрнекті қандай да бір санның квадраты ретінде жазатын болсақ, ол дегеніміз 36-та 49, 6-тан 7-нің квадраты. Өйткені 6-ның квадраты 36 болады, 7-нің квадраты 49 болады. Азайтылған 2, формада 2 бар, сол себепті 2-ні жаздық, көбейтілген. А-ның мәні 6-тан 7-ге тең, сол себепті 6-тан 7-ні жазып аламыз. Көбейтілген б-ның мәні z-ге тең, z-тірі жазамыз, қосылған z квадрат тең. Мына жерде 2 мен 6-ны қысқартатын болсақ, 3-тен 7 деген санымыз қайтып шығады. Ал 6-тан 7-ні қысқартатын болсақ, 36-тан 49 болады. Енді бұл жерде 6-тан 7 формадағы а-ның орнында тұрса, z квадрат b-ның орнында тұр. Демек, орындарына қойып жазатын болсақ, бірінші 6-тан 7-ні жазамыз. Азайтылған, бірінші өрнектен кейін азайту тұр. Демек, 2 өрнектің айырымдарының квадратының формуласы екенін білеміз. Z-тің шаштан сыртында квадраты. Форма бойынша жазатын болсақ, бастапқы мына өрнегіміз қайтып шығады. Келесі 32-де 8-ші есеп. Бұл жерде біз өрнектерді ықшамдауымыз қажет. Ең алдымен бірінші өрнекті шаштан сыртындағы көбейткішке көбейтіп ашып алайық. Шашаны ашу ережесін жақсы білесіздер. Ол үшін шашаның ішіндегі екі мүшені де шаштан сыртындағы санға көбейтеміз. X-ті 6-ға көбейтетін болсақ, 6x шығады. Ал 5-ті 6-ға көбейтетін болсақ 30 болады. Біз 30 деп жазып аламыз. Және де екінші жақшаны біз екі өрнектің айырымының квадраттарының формуласы бойынша ашып жазамыз. Яғни бірінші x-тің квадраты, яғни бірінші мүшенің квадраты азайтылған 2 көбейтілген бірінші және екінші мүше. 2-ні 3-ке көбейтетін болсақ 6 болады. Сол себепті 6x деп жазамыз. Қосылған екінші мүшенің квадраты бізде екінші мүше 3, оның квадраты бізде 9 болады. Бұл жерде минус 6x және плюс 6x деген мүшелеріміз қысқарып кетеді. Үлкен таңбалары әртүрлі. Және де қалғаны бізде x квадратты жазып аламыз. Плюс 30, плюс 9. Екеуі қосылады. Демек 39 болады. Сонда x квадрат қосылған 39 деген өрнек шықты. Мына өрнекті біз ықшамдап жазып алдық. Ал енді келесі. Үшінші есепте мына бір өрнекті ықшамдап жазуымыз керек. Ең алдымен 26 минус а квадраттың өзін жазып алайық. Және де екінші өрнекті біз формула бойынша жазатын болсақ, азайтылған екі өрнектің айырымының формуласы бойынша жазатын болсақ, бірінші өрнектің квадраты азайтылған 2 еселенген бірінші және екінші өрнек көбейтіндісі. Яғни 2 көбейту 5, көбейту а. 2-ні 5-ке көбейтетін болсақ 10 болады. Сонда 10 а деп жазамыз. Қосылған екінші өрнектің квадраты. Екінші өрнекте бізде а тұр. Демек а-ның квадраты. Формула бойынша ашып шықтық. Тең болады. Бірінші 26 минус а квадраттың өзін қайтып жазып алайық. Және шақшаның сыртында минус тұр. Соған байланысты шақшаның ішіндегі өрнектердің таңбалары өзгереді. Демек минус 25-нің таңбасы өзгерді. 10 а-ның алдында минус болып тұр. Жақшан сыртындағы минус пен екеуі плюс қайналып кетеді. Яғни плюс 10 а деп жазып аламыз. Және де а квадраттың алды плюс, жақшан сыртындағы минус пен көбейтіліп, ол керісінше минус қайналады. Тең. Бұл жерде 26-тан 25-ті азайтатын болсақ, бір қалады. Және де 10 а ешқайсымен қысқармайды, сол себепті 10 а-ның өзін жазып аламыз. Минус а квадрат, минус а квадрат, минус 2 а квадратты береді. Сонда бастапқыдағы өрнегімізді ықшамдаған кезде мынандай бір өрнекті алдық. Және де 32-де 9-ші есептерде тура осылай өрнектерді ықшамдауымыз керек.
Ол үшін а минус 4 b-ның 94 квадратын екі өрнектің айырымдарының квадраты формуласы бойынша ашайық. Ол үшін бірінші өрнектің квадраты, яғни а-ның квадраты бізде бірінші өрнекте азайтылған. Екі еселенген бірінші және екінші өрнектің көбейтіндісі. 2a көбейтілген 4b болады, 2-ні 4-ке көбейтетін болсақ 8 болады, демек 8ab болды. Формуладағы 2 мен 4 көбейтіліп 8 болып кетті, және а-ға b-ны көбейтіп жазып алдық. Қосылған 4b, екінші өрнектің квадраты болу керек, 4b-ні квадраттайтын болсақ 16b квадрат шығады. Және де азайтылған 8ab, 90 сыртындағы бағын жазып аламыз қазір, қосылған 17b. Бұл тең болады. Мына жерде а квадратқа ұқсас мүше жоқ, сол себепті а квадраттың өзін жазып аламыз. Минус 8 абы және минус 8 абы қосылып, минус 16 абыны береді. Бұл жерде 16 б квадрат және 17 б қалды. Демек бірінші 17 бұны жазып алайық. Қосылған 16 бұның квадраты. Енді келесі кезекте 4-ші есепті шығарайық. 7b азайтылған ты, т қосылған 7b. Қосылған 7b қосылған тының 90 сыртындағы квадраты. Бірінші және екінші өрнек, квадраттарының айырымы және қосындысы көбейтіліп тұр. Демек, екі өрнектің квадраттарының айырымын береді. Яғни біз бұл жерде 7b-ның квадраты азайтылған т квадрат деп жазып аламыз. Олай болса, бірінші өрнегіміз 7b квадрат азайтылған т квадрат деп формула бойынша жазып алдық екі өрнекті. Және де қосылған 7b қосылған тының 90 сыртындағы квадратын екі өрнектің қосындысының квадраттары бойынша ашатын болсақ, 7b-ның квадраты 49b квадрат болады. Қосылған 2 көбейтілген бірінші мүше және екінші мүше, 2-ні 7-ге көбейтетін болсақ 14 болады. Демек 14b т деп жазып аламыз. Қосылған екінші мүшенің квадраты, яғни т-ның квадраты тең. Бұл жерде т квадраттар бір-бірімен жойылып кетеді, өйткені таңбалары әртүрлі. Және де 7b-ның квадраты 49b квадрат шығады. Ол екеуін бір-біріне қосатын болсақ 98b квадрат деген жауап шығады. Екеуін бір-біріне қосып алдық, т квадраттар қысқарып кетті, және бізде тек қана плюс 14 б деген жауап қалды. Демек плюс 14 б көбейтілген т деген жауапты жазамыз. Ал енді келесі кезекте 32-де 11-ші жаттығудың бірінші есебін қарастырайық. Бұл жерде екі мүшенің қосындысының немесе айырымының квадрат түрінде түрлендіріп жазуымыз керек. Ол үшін формуланы білесіздер. Бірінші өрнектің квадраты азайтылған екі еселенген бірінші өрнек көбейтілген екінші өрнек қосылған екінші өрнектің квадрат түрінде түрлендіріп алайық. Демек, 9х квадратты түрлендіретін болсақ, 3х-тің 90 сыртында квадрат деп жаза аламыз. Азайтылған 2 көбейтілген бірінші өрнек және екінші өрнек, яғни 2 еселенген бірінші өрнек және екінші өрнек болатын болса, 2 көбейтілген бізде бірінші өрнек 3х-ға тең, көбейтілген 4у квадрат дегеніміз 2у-тің квадраты. Сол себепті 2у деп жазамыз. 2-ні 3-ке көбейтсек 6, 6-ны 2-ге көбейтсек 12 деген сан қайтып шығады. Қосылған 4у квадрат дегенді жаңа ғана айтып кеттім. 2у-тің квадраты. Енді бізде формулаға келіп тұр, өйткені бірінші өрнектің квадраты көбейтілген екі еселенген бірінші және екінші өрнек қосылған екінші өрнектің квадраты. Демек, екі өрнектің квадраттарын айырма ретінде жаза аламыз. Бірінші өрнектің орнында 3у тұр, азайтылған екінші өрнектің орнында 2у тұр. Осы екеуінің 90 сыртында квадрат деп жаза аламыз. Ал енді келесі 5-ші есеп. Бұл жерде тура осылай түрлендіріп жазып алайық. 4n квадрат дегенді 2n квадрат деп жазып аламыз. Қосылған екі еселенген бірінші және екінші өрнектің көбейтіндісі түрінде жазуымыз керек. 2 көбейтілген бірінші өрнек 2n-ға тең, демек 2n жазып аламыз. Көбейтілген 169m квадрат деген 13m-нің квадраты. Демек екінші өрнекті 13m деп жазып аламыз. Енді 2-ні 2-ге көбейтетін болсақ 4 шығады. 4-ті 13-ге көбейтсек 52 деген санды қайтып аламыз. Қосылған, жаңа ғана айттым, 169 деген 13-тің квадраты, сол үшін 13m-нің квадраты деп жаза аламыз. Мінекей, бірінші өрнектің квадраты қосылған екі еселенген бірінші және екінші өрнектің көбейтіндісі қосылған екінші өрнектің квадраты.
Демек, екі өрнектің квадраттарының қосындысына келіп отыр. Демек, бірінші өрнектің орнында 2n тұр, 2n-ді жазып аламыз. Қосылған екінші өрнектің орнында 13m тұр. 13m-ді жазамыз. Және жақтан сыртына квадратын қоямыз. Квадратпен ашатын болсақ, бастапқы өрнегіміз келіп шығады. Ал енді 32-де 12-ші жаттығудың бірінші есебінде тура осы жолмен шығарайық. Яғни бірінші өрнектің квадраты азайтылған екі еселенген бірінші өрнек көбейтілген екінші өрнек қосылған екінші өрнектің квадраты түрінде түрлендіріп жазып алайық. 0.104 деп отырғанымыз ол 0.12-нің квадраты. Демек 0.12 x-тің квадраты деп жазамыз. Сол кезде 0.104 x квадрат шығады. Азайтылған екі еселенген бірінші өрнек, яғни бірінші өрнегіміз 0.12 x-ға тең көбейтілген 9 y квадрат дегеніміз 3 y-тің квадраты. Демек, екінші өрнегіміз 3 y-ға тең. 2-ні 0.12 көбейтсең 0.14 шығады. 0.14-ті 3-ке көбейтетін болсақ 1.12 қайтып шығады. Қосылған 3 y-тің жақшаның сыртында квадраты. 9 y квадраты осылай түрлендіріп жазып алдық. Бірінші өрнектің квадраты азайтылған 2 еселенген бірінші өрнек көбейтілген екінші өрнек. Қосылған екінші өрнектің квадраты. Демек, бізде екі өрнектің айырымының квадраттарының формуласына келіп отыр. Олай болса, бірінші өрнектің орнында 0.12 x тұр, оны жазып аламыз. Азайтылған екінші өрнектің орнында 3 y тұр. Осы екеуінің квадрат түрінде жазамыз. Келесі есептерді тура осылай түрлендіріп алайық. 49-дан 1 деп отырғанымыз 7-тен 1-дің квадраты, сол үшін 7-тен 1a жақшаның сыртында квадрат деп жазып алайық. Қосылған 2 еселенген 2 көбейтілген бірінші өрнек 7-тен 1a көбейтілген 9-дан 1b квадрат, ол 3-тен 1b-ның квадраты. Демек, екінші өрнегіміз 3-тен 1b-ға дейін. Мына жерде 2-ні 7-тен 1-ге көбейтетін болсақ 7-тен 2 болады. 7-тен 2-ні 3-тен 1-ге көбейтетін болсақ 21-ден 2 қайтып шығады. Демек, түрлендіргеніміз дұрыс. Қосылған 9-дан 1 жаңа ғана айттым. 3-тен 1b-ның квадраты. Бірінші өрнектің квадраты қосылған екі еселенген бірінші өрнек көбейтілген екінші өрнек қосылған екінші өрнектің квадраты. Демек, екі өрнектің квадраттарының қосындысына келіп отыр. Бірінші өрнектің орнында бізде 7-тен 1a тұр, қосылған екінші өрнектің орнында 3-тен 1b. Осы екеуінің жақшаның сыртында квадраты болады. Келесі 32-де 13-ші есеп. Бұл жерде біз 3 мүшені көбейткіштерге жіктеуіміз керек. Олай қарап отыратын болсаңыздар, 5 ешқандай санның квадраты емес деп ойлайсыздар. Бірақ та бұны кішкене күрделі жолмен түрлендіреміз. Яғни 5 деп отырғанымыз бізде түбір асты 5-тің квадраты. Сол себепті бірінші өрнектің квадраты ретінде жазып алу үшін түбір асты 5 x-тің квадраты дейміз. Екеуінде квадрат айтын болсақ, түбір асты 5-тің квадраты 5 болады, x-тің квадраты айтын болсақ, x квадрат болады. Қосылған 2, яғни 2 еселенген көбейтілген бірінші өрнек, яғни түбір асты 5 көбейтілген 2 көбейтілген екінші өрнек, яғни 20 деген ешқандай санның квадраты емес, тек қана түбір асты 20-ның квадраты деп жаза аламыз. Демек, түбір асты 20 деп жазып алайық. Қосылған мына жерде түбір асты 20-ның квадраты түрінде жазайық. Бірінші өрнектің квадраты қосылған екі еселенген бірінші өрнек көбейтілген екінші өрнек қосылған екінші өрнектің квадраты. Мынаны квадраттайтын болсақ 5x квадрат шығады. Ал түбір асты 5-ке түбір асты 20-ны көбейтсек, түбір асты 100 болады. 100-ді түбірден шығарсақ 10 болып шығып кетеді. Сол кезде 2-ні 10-ға көбейтетін болсақ 20x қайтып шығады. Демек, өрнекті түрлендіргеніміз дұрыс болып отыр. Түбір асты 20-ны көбейтетін болсақ 20 болады. Формулаға келіп отыр. Яғни, бірінші өрнектің орнында түбір асты 5x тұр. Және қосылған екінші өрнектің орнында түбір асты 20 тұр. Егер 20-ны біз түбір асты 4 көбейту 5 деп ойлайтын болсақ, 4-ті түбірдің сыртына 2 қып шығарып жүретін болсақ, және түбір асты 20-ны түрлендіріп, біз 2 түбір асты 5 деп жаза аламыз. Жақшаның сыртында квадрат болады. Мінекей, екі өрнектің қосындысының квадраты түрінде жазып алдық. Енді келесі 2x квадраты тура солай түбір асты 2 x-тің жақшаның сыртында квадрат деп жазып аламыз. Азайтылған формулада 2 бар, яғни 2 еселенген бірінші өрнек көбейтілген екінші өрнек. Бірінші өрнегіміз түбір асты 2 көбейтілген x-ға тең.
Ал екінші өрнегіміз 18. 18. Ешқандай санның квадраты 18 болмайды. Сол себепті түбірасты 18 деп жазып аламыз. Өйткені түбірасты 18 квадрат дейтін болсақ, 18 деген жауапты аламыз. Қосылған жақшаның ішінде түбірасты 18-дің квадраты. Енді тексеріп көрейік. Түбірасты 2 көбейтілген 2-ті квадрат дейтін болсақ, түбірасты 2-нің квадраты 2 шығады. 2-тің квадраты 2 квадрат болады. Азайтылған. Мына жерде түбірасты 2 мен түбірасты 18-ді бір-біріне көбейтетін болсақ, түбірасты 36 болады. 36-тан түбірді шығаратын болсақ 6 болады. 6 мен 2-ні көбейтсек, минус 12 қайтып шығады. Және түбірасты 18-ді квадраттайтын болсақ, 18-дің өзі шығады. Демек, бірінші өрнектің квадраты азайтылған 2 еселенген бірінші өрнек көбейтілген екінші өрнек қосылған екінші өрнектің квадраты. Екі өрнектің айырымының квадраттарын формуласына келіп отыр. Демек, бірінші өрнектің орнында түбірасты 2 x тұр, және де азайтылған екінші өрнектің орнында түбірасты 18 тұр. Және түбірасты 18-ді біз 9 көбейту 2 деп түрлендіріп жазып алатын болсақ, 9-ды түбірдің алдына шығарып жіберетін болсақ, онда ол 3 болып шығады. Сонда 3 түбірасты 2 болады. 3-ті түбірдің астынан кіргізетін болсақ 9 болып кіреді. 9-ды 2 көбейтсек, бастапқы 18 қайтып шығады. Осы екі өрнектің квадраты ретінде біз жазып алдық. Келесі, енді біз а кубты қандай да бір өрнектің квадраты ретінде жазуымыз керек. А куб деп отырғанымыз бізде а түбірасты а-ның квадраты. Яғни бұны жақшаны ашатын болсақ, а-ның квадраты болсақ а квадрат шығады, және түбірасты а-ның квадраты болсақ а-ның өзі шығады. А квадрат көбейтілген а бізде а кубты береді. Яғни а көбейтілген түбірасты а-ның квадраттаған кезде ғана бізде а куб шығады. Қосылған формула бойынша 2 еселенген бірінші өрнек көбейтілген екінші өрнек. Бізде бірінші өрнек а түбірасты а тұр. Сол себепті а түбірасты а-ны жазып алайық. Және екінші өрнекте а тұр. А дегеніміз тек қана түбірасты а-ның квадраты. Демек бұл жерде тағы да көбейтілген түбірасты а-ны жазамыз. Қосылған екінші өрнектің квадраты. Түбірасты а-ның квадраты. Демек, бастапқы формуланы ашсақ, а куб шығатынын түсіндірдім. Ал енді мына жерде түбірасты а мен түбірасты а көбейтіліп а-ның өзі шығады. Сонда а-ға а-ны көбейтетін болсақ а квадрат болады. 2 а квадрат қайдан шыққаны түсінікті. Және де түбірасты а-ны квадраттайтын болсақ, екінші дәрежемен түбір қысқарып кетеді, сол кезде а-ның өзі шығады. Бірінші өрнектің квадраты қосылған 2 еселенген бірінші өрнек көбейтілген екінші өрнек. Қосылған екінші өрнектің квадраты. Демек екі өрнектің квадраттарының қосындысына келіп отыр. Бірінші өрнектің орнында а түбірасты а тұр. Қосылған екінші өрнектің орнында түбірасты а тұр. Жақшаның сыртында квадраты. Енді 32-де 14-ші жаттығудың 3-ші есебі. Бұл жерде С-ның 4-ші дәрежесінде отырғанымызды жақсы білесіздер. С квадраттың квадраты болады. Азайтылған 2 еселенген бірінші мүше көбейтілген екінші мүше. Бізде бірінші мүше С квадратқа тең. Демек 2 көбейтілген С квадрат. Ал екінші мүшенің квадратының орнында 4 С квадрат тұр. Ол дегеніміз 2 С-ның квадраты екенін жақсы білеміз. Қосылған 4 С квадратты қазір ғана айттым. 2 С-ның квадраты ретінде жазып аламыз. Енді тексеріп көрейік. С квадраттың квадраты С-ның 4-ші дәрежесі азайтылған. Мына жерде 2 мен 2-ні көбейтсек 4 болады. С квадратқа С-ны көбейтетін болсақ С куб болады. Сонда 4 С куб қосылған 2 С-ның квадраты 4 С квадрат болады. Демек біз мына бір үш мүшені мынандай қып түрлендіріп алдық. Яғни бірінші өрнектің квадраты азайтылған 2 еселенген бірінші өрнек көбейтілген екінші өрнек қосылған екінші өрнектің квадраты. Демек екі өрнектің айырымының квадраттарының формуласына келіп тұр. Олай болса бірінші өрнектің орнында С квадрат тұр. Азайтылған екінші өрнектің орнында 2 С тұр. Осы екеуін жақшаның сыртында квадрат ретінде жазып аламыз. Келесі 32-де 15, 32-де 16 және 32-де 17 жаттығулар. Бұл жерде теңдеулерді шешуіміз керек. Ең алдымен x қосылған 11-дің квадратын екі өрнектің қосындыларының квадраты ретінде формуламен ашып шығайық. Олай болса бірінші өрнектің квадраты, яғни x квадрат қосылған 2 еселенген бірінші өрнек көбейтілген екінші өрнек. 2-ні 11-ге көбейтетін болсақ 22 болады. Сонда 22 x қосылған екінші өрнектің квадраты. 11-ді квадраттайтын болсақ бізде 121 болады. Азайтылған x квадрат жақшаның сыртында өзім жазып аламыз. Және де 11-ді мына жаққа минус қылып өткізіп жіберейік. Сонда минус 11 тең 11-нің орнына 0 болып қалады. 0-ге. Мына жерде x квадраттар бір-бірімен қысқарып кетеді. 22 x-тің өзін жазып аламыз. 121 азайту 11 қалады. 121-ден 11-ді азайтатын болсақ 110 деген жауапты аламыз. Яғни қосу 110,
тең 0. Мына жерде 110-ды теңдіктің екінші жағына өткіземіз таңбасын ауыстырып. Демек ол мына жақта плюс, теңдіктің екінші жағына барған кезде минус болып ауысады. X тең минус 110, 22 көбейтіліп тұр, теңдіктің екінші жағына бөлу өтеді. Сонда X тең 110-ды 22-ге бөлетін болсақ минус 5 шығады. 32-де 15-ші жаттығудың бірінші есебінің жауабы X тең минус 5-ке. Ал енді 32-де 16-ші жаттығудың бірінші есебін шығарайық. Ол үшін ең алдымен бірінші жақшадағы екі өрнектің айырымының квадраттарының формасы бойынша ашамыз. Оны ашып жазатын болсақ, бірінші өрнектің квадраты, яғни а квадрат, азайтылған екі еселенген бірінші өрнек көбейтілген екінші өрнек. Екіні үшке көбейтетін болсақ алты болар формадағы. Демек алты а деп жазып аламыз. Қосылған екінші өрнектің квадраты. Екінші өрнектің орнында үш тұр, үштің квадраты тоғыз болады. Және де келесі бізде жақшаның ішінде екі өрнектің квадраттарының айырымының формасын беріп отыр. Яғни а қосылған 8, а азайтылған 8. Демек а квадрат минус 8-дің квадраты деп жаза аламыз. Оны жақшаның ішіне жазып алатын болсақ, а квадрат азайтылған 8-дің квадраты дегеніміз 64-ке тең. Сол себепті 64 деп жазып аламыз. Тең 0. Жақшаны ашып жазатын болсақ, бірінші а квадрат минус 6а плюс 9-дың өзін жазып аламыз. Және де минус а квадрат, өйткені а квадраттың таңбасы ауысады, сыртында минус болғанына байланысты. Және минус 64 керісінше плюсқа ауысып барады. Тең 0. Мына жерде а квадрат пен а квадрат жойылып кетеді, өйткені таңбалар әртүрлі. Минус 6а қалады. 9 плюс 64, мына жерде 73 деген жауапты аламыз. Яғни минус 6а плюс 73 тең 0-ге. Сонда минус 6а тең болады минус 73-ке. 73-тің таңбасын өзгертіп теңдіктің екінші жағына жібереміз. А деп отырғанымыз тең болады. Минус пен минус бір-бірімен жойылып кетеді. 73 6 мына жаққа бөлуге өтеді. Бөлінген 6-ға. Ал егер 6-тан 73-ті араластырған түрінде жазатын болсақ, 12 бүтін 6-дан 1 деп түрлендіріп жазуымызға болады. Яғни бұл теңдеудің жауабы 12 бүтін 6-дан 1 деген жауапты алдық. Ең соңғы 32-де 17-ші есепті қарастырайық. Бұл жерде ең алдымен бірінші жақшаны ашып алайық теңдіктің бір жағын, және екінші жағында формула бойынша ашып жазып шығайық. Бірінші x-қа x-ті көбейтсек x квадрат болады. x-қа минус 4-ті көбейтсек минус 4x болады. Тең. Екінші жақшаға 2-ні жазып алайық. Және де екі өрнектің айырымының квадратының формуласы бойынша ашып жазып шығайық. Ол үшін бірінші өрнектің квадраты, яғни бірінші өрнектің орнына 2 тұр, демек 2-тің квадраты. Азайтылған 2 еселенген бірінші өрнек көбейткен екінші өрнек. 2-ні 1-ге көбейтсек 2-нің өзі шығады. Сол себепті 2 көбейткен 2-ті жазамыз, яғни 2x. Қосылған екінші өрнектің квадраты. 1-дің квадраты 1 болады. Сол себепті 1-ді жазып алдық. Енді бұлардың барлығын теңдіктің бір жағына өткізіп жазып шығайық. Бірінші x квадрат өзі жазылады. Минус 4x. Мына жерде 2-нің таңбасы плюс, ол теңдіктің екінші жағына минус болып өтеді. X квадраттың таңбасы плюс, ол да теңдіктің екінші жағына минус болып өтеді. Минус x теңдіктің екінші жағына плюс 2x болып өтеді. Қосылған 1 мына жаққа минус болып өтеді. Минус 1 тең, теңдіктің жағында тек қана 0 қалды. Олай болса енді ұқсас мүшелерді біріктірейік. Ең алдымен x квадраттар қысқартып жібереміз, өйткені таңбалар әртүрлі. Минус 4x плюс 2x азайтылып минус 2x қалады. Және минус 2 минус 1 ол минус 3-ке тең. Тең 0. Сонда минус 2x тең болады. 3 мына жаққа плюс болып барады. 3-ке x тең болады. Минус 3 бөлінген 2-ге. 2 көбейтіліп тұр, сол себепті теңдіктің екінші жағына бөлу болып барды. Сонда x тең болады. Минус 1,5-ке. Ал енді 32-де 18, 32-де 19 және 32-дегі 20-шы жаттығулар, бұл жерде теңсіздіктерді шешуіміз керек. Ең алдымен бірінші теңсіздікте n қосу 1-дің квадратын формула бойынша ашып жазып алайық. Ол үшін ең алдымен n квадраттың өзін жазамыз. Азайту. Мына жерде n қосылған 1-дің жақшаның сыртындағы квадраты, яғни бірінші мүшенің квадраты қосылған 2 еселенген бірінші мүше көбейтілген екінші мүше. 2-ні 1-ге көбейтсек 2 болады. Демек 2n деп жазамыз. Қосылған 3-ші мүшенің квадраты. Яғни 1-дің квадраты 1 болады.
Оны жазып аламыз. Егер 2-ні теңсіздіктің жағына өткізетін болсақ, минус болып өтеді. Минус 2 үлкен 0-ден деп жазып алайық. Ал олай болса, жақшадан ашып жазып шығамыз. N квадрат. N квадраттың таңбасын білесіз, алдындағы минус пен минус айналып кетеді. Минус N квадрат. 2N де тура солай минус айналып кетеді. Минус 2N. 1-дің таңбасы да минус айналады. Минус 1. Минус 2-ні жазып аламыз. Үлкен 0-ден. N квадраттар қысқарып кетеді таңбалар әртүрлі болғанына байланысты. Минус 2N. Минус 1 мен минус 2 бір-бірімен қосылып, таңбасы минус болады. Сонда минус 3 үлкен 0-ден. Енді n-ның таңбасы плюс болу үшін 2n-ді теңсіздіктің екінші жағына өткізіп жіберейік. Сонда минус 3 үлкен 2n-нан болады. Егер орындарын ауыстырып жазатын болсақ, бізге түсінікті болу үшін былай жаза аламыз. Тек қана орындарын ауыстырдық. Ал енді бұл жерде n кіші минус 3, мына жерде 2 бөлу болып барады. Мұны араласқан түрінде жазатын болсақ, n кіші минус 1 бүтін 2-ден 1-ден. Егер аралықпен көрсететін болсақ, жауабын былай жазамыз. Минус шексіздіктен минус 1 бүтін 2-ден 1-ге дейін. Өйткені бұл жерде n деп отырғанымыз минус 1 бүтін 2-ден 1-ден кіші мәндерді қабылдайды. Келесі 32-де 19. Ең алдымен бірінші жақшаны көбейтіп ашып алайық, және екінші жақшаны формула бойынша ашып шығамыз. Олай болса, x-қа x көбейтсек, x квадрат болады. x-қа 5-ті көбейтсек, минус 5x болады. Екінші жақшаны формула бойынша жатын болсақ, бірінші өрнектің квадраты көбейтілген 2 еселенге бірінші өрнек көбейтілген екінші өрнек, демек 6x болады, 2-ні 3-ке көбейтсек 6 болады. Қосылған екінші өрнектің квадраты 3-тің квадраты 9 болады. Кіші 0-ден. x квадрат минус 5x-тің өзін жазып алайық. Жақшаның алдында минус бар, демек ішіндегілердің таңбалары керісінше ауысып жазылады. Олай болса, x квадраты бір-бірімен жойылып кетеді, таңбалар әртүрлі болғанына байланысты. Минус 5x плюс 6x, бұл жерде x қалады. Бұнда минус 9 болды. Кіші 0-ден. Егер де x минус 9 теңіздің екінші жағына өткізетін болсақ, x кіші 9-дан болады. Егер бұны аралықпен біз жазып көрсететін болсақ, жауабын былай көрсетуімізге болады. Жауабы минус шексіздіктен 9-ға дейін.